ма? Мен мына Құрыққұдық ауылының тұрақты оқырманымын, кітапханасының. Анда-мында күнделікті деп айта алмаймын, анда-мында кітаптарын алып оқып тұрамын. Көбіне жаным поэзияға құмар, сондықтан ара-арасында осылай кітап алып оқып тұрамын. Бүгінгі алғаным мына Ораз ақын Асқардың поэзия жыр шумақтарын алып оқыдым. Ішінен бір ең керемет ұнағаны «Қазағым қайтып күн көрер» деген жыр шумағы бар екен. Құйрығы жоқ, жалы жоқ, құлан қайтып күн көрер дейді. Асан қайғы айтқан екен солай деп. Тәлкілеу малын жалмаған, атадан мұра қалмаған, маңдай тер табан ақысын коммунизмге арнаған қазағым қайтып күн көрер. Кәсіп етпес сауданы, көшіп қонған таудағы, шөп шалам деп білетін көкөніс бақша баудәлі қазағым қайтып күн көрер. Кассаға ақша салмайтын, пайда іздеп шетке бармайтын, айында үнемдегенін бір қонақтан қалмайтын қазағым қайтып күн көрер. Далада малсыз, шарасыз, қалада баспанасыз, жүргенде малды зауытты қай қаржыға аласыз, қазағым қайтып күн көрер. Ежелден қазақ білді өнер, бұлдауды оны мін көрер. Қанданып қазақ болғанша өзгелер байып үлгерер, қазағым қайтып күн көрер.